Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы және сурдо аудармашы Самалжан Темір. Петропавлда қатты жылдамдықпен келген Lexus көлігі екі бірдей қыз баланы қағып кетті. Оқыс оқиға бүгін таңғы сағат 4:30 кезінде қаладағы түнгі клубтардың бірінің алдында болған. Төтенше жағдай осы маңда орналасқан бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Түрлі дене жарақаттарын алған жәбірленушілер ауруханаға жеткізілді. Оларға операция жасалып, екеуі де қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлердің айтуынша, науқастардың жағдайы ауыр, ал көлік жүргізушісіне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Науқастардың бірі бізге есеңгіреген халде түсті. Қолдан келгеніміздің барлығын жасадық. Қазіргі таңда жағдай тұрақты, бірақ ауыр дәрежеде. Науқас есін жинады. Аталған фактіге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 2-ші бөлігіне қатысты іс қозғалды. Адамдарды қаққан жүргізуші анықталды. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ақшта ойран салған Флоренс дауылынан 4 адам мерт болды. Оның бірі бұғанасы қатпаған бала. Жүрегі сыр берген әйелге де дәрігерлер дауылдың салдарынан дер кезінде жете алмай қалған. Үйінде жарық өшкен тағы бір тұрғын генераторды қоспақ болып топқа түскен. Марқұмдар Ленуар аумағындағы Хамстед қаласынан табылды. Жалпы солтүстік және оңтүстік Каролина штаттарының бірнеше қаласында 80 мыңнан астам отбасы жарықсыз қалды. Аймақта теңіз арнасынан асып тасқын туындаған. Президент Дональд Трамп басқа аймақтардың да биліктерін Флоренс дауылына барынша дайын болуға шақырды. Осы ақыштың Лоренс және Андовер қалаларында тұрмыстық жарылыстардан кейін төтенше жағдай жарияланды. Массачусетс штатының билігі қазір оқыс оқиғаға қатысты тергеу жүргізіп жатыр. Алдын ала болжам бойынша газ желісінен ақау шыққан. Естеріңізге сала кетейік, таяуда штатта тұрмыстық жарылыстар болып, салдарынан 20-дан астам тұрғын түрлі деңгейде жарақат алған. 80-ге жуық баспана мен ғимараттың гүлі көкке шыққан еді. Апат болған аймақтан 8000-нан астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Олардың көбі әлі де өз үйлеріне оралған жоқ. Ұлыбританияда түрмедегі қатыгездікке наразы полицейлер ереуілге шықты. Бас көтерулер Манчестер, Бирмингем, Ноттингем, Ливерпуль және Лондон қалаларында өтті. Наразы топ абақтыда зорлық-зомбылықтың күшейіп бара жатқандығын айтып, ел үкіметінен сақшылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуін талап етті. Түрме қараушылардың айтуынша, қылмыскерлерді бақылауда ұстау жылдан жылға қиындап барады. Наразылық шарасы 6 сағатқа созылды. Билікке базынасын жеткізгеннен кейін офицерлер өз жұмысына кірісті. Жалпы елдегі абақтылардың жағдайы нашар, оған бөлінетін қаражаттың қысқаруы және түрмеге жекеменшік компаниялардың қызмет көрсетуі себеп болған. Еуроодақ елдері 2019 жылдың қазан айынан бастап жазғы және қысқы уақыт өлшеміне көшпейтін болады. Бұл туралы Еурокомиссия мүшесі Виолетта Булк Брюссельде мәлімдеді. Арнайы сауалнамаға 4,5 миллион еуропалық қатысқан, олардың 84% сағат тілін ауыстыруға қарсылығын білдірген. Енді жылдың соңына дейін тиісті құжатты Еуропарламент пен Еурокомиссия мақұлдауы тиіс. Бірақ сарапшылар процесс 2 жылға дейін созылуы мүмкін деп отыр. Жазғы және қысқы уақытқа көшуді тоқтату керек. Бұл іс Еурокомиссияның құзыретінде. Еуроодақ елдерінің мүшелері мәселені шешу керек. Біз не жазғы уақытта қаламыз, не болмаса тағы бір рет қысқы уақытқа көшіп, 2019 жылдан бастап уақытты өзгертпейміз. Қытай Қазақстанның ең негізгі сауда әріптестерінің бірі. Екі ел арасындағы тауар айналымы биылғы жарты жылдықта 13%-ға өсіп, 8,7 миллиард ақш долларына жеткен. Бейжіңде өтіп жатқан халықаралық өндірістік форумда Қазақстанның Қытайдағы елшісі Шахрат Нұрышев осындай мәлімет келтірді. Нұрлы жол экономикалық бағдарламасы Жібек жолы экономикалық белдеуімен ұштасып, инвестиция және индустрия саласында бірлескен жобалар жүзеге асырылып жатыр. Алдағы уақытта жалпы оны 27 миллиард доллар болатын заман талабына сай өндіріс орындары іске қосылады. 20 мыңға жуық жаңа жұмыс орны ашылады деп күтілуде. Қазірдің өзінде машина құрастыру, көлік логистика және агроөнеркәсіп кешендерін қамтитын бірнеше жоба қолға алынды. Қазақ елі аймақтың экономикалық дамуы мен тұрақтылығы үшін арнайы алаңдарды ұтымды қолданып келеді, дейді Шахрат Нұрышев. Мысалы ретінде Еуразиялық экономикалық одақ пен Жібек жолы экономикалық белдеуін тілге тиек етті. Бүгінгі
Бұл форумға қатысудағы мақсатым тыйымды елдердің нарығына шығатын серіктес қарастыруға келдім. Соның ішінде Қазақстан, Ресей елдерімен бірлескен дәрі-дәрмек өндіретін компания құруды көптен бері жоспарлап отырмыз. Бізде технология бар, ал Орталық Азияның климаттық жағдайы дәрі-дәрмек өндіруге өте қолайлы. Биофармацевтикалық өнім Қытайған емес, Еуразиялық экономикалық одақ нарығында да сұранысқа ие болады. Қазақстаннан Украинаға тасымалданатын сұйытылған газдың көлемі 12 есеге дейін арты бұрын соңды болмаған рекордтық көрсеткішке жетті. Бұл туралы Киевте өткен Украина Петролиум Маркет деп аталатын халықаралық конференция барысында айтылды. Жиынға Қазақстаннан бөлек Ресей, Беларусь, Сербия, Әзербайжан және Чехия елінің отын операторлары қатысты. Киевтен Аида Қыдырбай баяндайды. Соңғы 8 айдың көрсеткіші бойынша елімізден Украинаға 170 000 тоннадан артық мотор отыны тасымалданыпты. Бұл рекордтық көрсеткіш. Осылайша қазақстандық өнім Украинадағы автогаз дағдарысын еңсер. Бағаның шарықтап кетпеуіне көмегін тигізіп тұр. Украина Петролиум Маркет халықаралық конференциясына қатысқан Қазақстан елшілігінің өкілі Арнұр Таңбай мұндай тасымал екі елге де тиімді екенін айтады. Украинаның сұйытылған газ нарығы өте көлемді. Ол шамамен соңғы жылдары 25-30%-ға өсіп келе жатырды. Мысалға айта кететін болсақ, осы газдың түрін қолданатын автокөліктердің саны бойынша Украина әлемде 4-ші орында. Сондықтан бұл нарық Қазақстан үшін өте маңызды. Біз Украинаға газ тасымалдауды көбейтіп жатырмыз. Басқа жағынан Украина өзі де осы газдың импортына өте тәуелді мемлекет болғандықтан Қазақстанмен қарым-қатынастарды нығайтуға мүдделі. Еуропалық сұйытылған газ қауымдастығының мүшесі Станислав Батраченко қазақстандық өнімнің сапасына сүйсінеді. Қазақ ресурсын трейдерлер тұрақты тасымалдайды. Бұл Украина нарығы үшін маңызды саясат, дейді сала сарапшысы. 2018 жылдың 8 айында да қазақстандық өнім тұрақты тасымалданды. Бұл бізді қуантады, әрі нарықтағы баға саясатын тұрақты ұстап тұруға сеп. Отын нарығының операторы ретінде өнімнің сапасы тамаша деп баға бере аламын. Газ еуропалық N589 сапасына сай және қолдануға тиімді. Пропанды тұрмыста тұтынатын халыққа бөлек, бутанды автокөлік үшін бөлек жаратуға болады. Украина Петролиум Маркет халықаралық конференция саясында мәлім болғандай, қазір күні қазақ газының Украина нарығына тасымалданатын импорттық үлесі 30% құрайды. Қазақстанның Украинаға өнім жеткізетін кәсіпорындары трейдерлердің жалпы саны 10-ға жетеді. Сала мамандары жыл соңына дейін Қазақстаннан Украинаға тасымалданатын сұйытылған газдың көлемі 200 000 тоннадан артады деп болжайды. Аида Қыдырбай, Михаил Мищенко, хабар 24, Украинадан. Қазақстанда жыл сайын кедейлік шегі 60%-ке артады деген ақпарат шындыққа жанаспайды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі осындай мәлімдеме жасады. ЛС ақпараттық порталы жазған деректе осы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап Қазақстанда күнкөріс деңгейінің өткен жылға қарағанда 16%-ке өскені ескерілмеген. Бүгін осыған қатысты барлық ақпаратты министрлік өз сайтында жариялады. 2017 жылдың 2-ші 90-ында кедейлік шегі 0,9% болған. Жыл басынан бері бұл көрсеткіш тағы 1%-ке төмендеген. Яғни жағдай тұрақты. Батыс Қазақстан облысында жыл басында қабылданған кешенді жоспар шеңберінде 16 мыңнан астам адам жұмыспен қамтылды. Қысқа мерзімді оқу курсын тәмамдап, өз кәсібін ашқандар да жетерлік. Мәселен, облыс орталығынан ең шалғай орналасқан Жәнібек ауданында жастар тәжірибесі бағдарламасы арқылы 51 жас маман екі қолға бір бүрек тапқан. Жалпы аймақта осы бағдарлама арқылы 1300-дей жасты қамту жоспарда тұр. Алмат Болатов еңбек жолын енді ғана бастаған жастардың бірі. Малдәрігері мамандығын меңгерген жас оқу бітірген бойда арпасын туған ауылына бұрды. Қалаулы кәсібіне қол жеткізуіне жастар практикасы бағдарламасы көмектесті. Аудан бойынша күні бүгін жастар тәжірибесі арқылы тартылған 51 маманның 17-сі екі қолға бір күрек тапқан. Жастар практикасы бағдарламасымен осы жаңағы ветстанцияға жұмысқа кірдім. Және жаңа сол жастар практикасы бітірісімен осы өзіме жұмыс тауып, тұрақты түрде жұмысқа кіріп, қазір жұмыс жасап жатырмын. Санитар болғанда біздер осы ауылдың әтінегеміз жануарларын, малдарды егіп, және қан аламыз бір түсілізге, тағы да басқа ұрылары. Алтай сайын егіп тұрады, малымыздан қанын алады.
Рахмет. Малмен күн өтіп отырмыз сонда. Алмат жас маман болса ветеринарлық бітірген. Рахмет келіп малымызды егіп тұрады. Бақылауда бәрі. Ал Марина Жанапанова қысқа мерзімді оқу курсын тәмамдап, өз кәсібін ашуға мүмкіндік алған жастардың бірі. Аудандық жұмыспен қамту орталығының жылдамасымен шаштараздар дайындайтын 3 айлық курсты тәмамдады. Қазір Жәнібек ауылында шағын бөлмені жалға алып, тұрғындарға сапалы қызмет көрсетіп жүр. Келетін кісілер бар, жақсы. Аудан тұрғындары жұмысыма риза деп ойлаймын. Жұмысым өзіме де ұнайды. Болашақта енді осыны әрі қарай дамытып, өзім арендадан гөрі енді өзім жеке болған жақсы деп ойлаймын. Білім ордаларынан шыққан, жоғары оқу орнын бітіріп, немесе колледж бітірген мамандар тәжірибесі болмауына орай жұмысқа орналасамайды. Осы тәжірибе арқылы жұмыс тәжірибе жинақтап, содан кейін тұрақты жұмысқа орналасуға көп септігін тигізуде. Бұл бағдарлама 29 жасқа дейінгі мамандарды қамтиды. Бізде 29 жасқа дейінгі күні бүгінге қамтылған 222 маман тұрақты жұмыспен уақытша жұмыстармен қамтылып отыр. Жалпы өңірде аймақтарды дамыту бағдарламасы аясындағы жобаларға 600-ге тарта өңір тұрғыны тартылды. Техникалық мамандықтарды меңгеру мақсатында 800 адам түрлі оқу орындарына жолданған. Олар еңбек нарығында ең сұранысқа ие 36 мамандық бойынша білімдерін жетілдірмек. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Атаңызға айналған Сәкен Серінің, көрнекті жазушы Сәкен Жүнісовтің «Заманай» мен «Аманай» атты шығармасы ағылшын тіліне аударылды. Көкшетауда өткен кітаптың тұсаукесеріне жазушының қызы мен қарындасы, туындыны тәржімалаған аудармашылар мен Ақмола өңірінің қоғам қайраткерлері жиналды. Кітап халықаралық қазақ пен клубының мұрындық болуымен Лондонда аударылып, сонда басып шығарылған. Аудармаға жарты жылдан астам уақыт кетіпті. Қазірдің өзінде туынды Amazon.com интернет дүкенінде сатылып жатыр. Одан бөлек әлемдік кітапханаларға қойылып, жәрмеңкелерде дүниежүзі халқының назарына ұсынылады. Айта кетейік, «Заманай» мен «Аманай» повесінде қазақ халқының 1930 жылдардағы көрген нәубеті баяндалады. Жалпы соңғы жылдары қазақ шығармаларын ағылшын тіліне аудару ісі кеңінен қанат жайып келеді. Осы қысқа 4 жылдың ішінде біз «Қазақ пен» клубы Мұқығалиды аудардық ағылшын тілінде. Бердібек Соқпақбаевты аудардық. Әбіш Кекілбаевты, Смағұл Елібай, Олжас Сүлейменов, Оралхан Бөкеев, Ауезов, Герольд Бельгер. Міне, қанша кітаптарды. Бұл дәл керемет президенттің программасы, бағдарламасы, рухани жаңғыру деген. Біз сол программаға жұмыс істеп жатырмыз. Барлық аудармалар біз үшін аса бір қиындық тудыра қойған жоқ. Мұхтар өз болсын, Сәкен Жүнісов болсын, олар мықты жазушылар. Ал ондай жазушылардың шығармасын аудару біз үшін қиын емес. Себебі кейіпкерлер мен картина анық суреттелген. Ал түсінбеген сөздерімізді қазақстандық әріптестерімізден сұрап отырдық. Мемлекеттік органдар мен ұлттық компаниялар арасында 4 ай бойы өткен доп додасы өз мәресіне жетті. Шағын футболдан ұйымдастырылған сайысқа 600-ден астам әуесқой ойыншы қатысты. Жиын саны 20 команда өзара мықтыны анықтады. Олардың арасында президент әкімшілігі, парламент, Нұр Отан партиясы мен бірнеше министрліктің құрамалары бар. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай шара мемлекеттік орган қызметкерлері арасындағы байланысты нығайтуға зор септігін тигізеді. Болашақта осындай жарысты спорттың басқа да түрлерінен өткізу көзделіп отыр. Өте қажетті, өте керек, өте пайдалы іс-шара болды. Біріншіден бұл жерде біз салауатты өмір салтын насихаттап отырмыз. Одан кейін дені сау ұрпақты бағана тәрбиелеп отқан жайымыз бар. Одан кейін екінші мәселе бұл жерде біз мемлекеттік органдардың арасында өзара іс-әрекеттесу, байланысу, мынау қызметтен тыс уақытта өздерімен бағанаға спорттық деңгейде достасу. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.